Елімізде суға батып қаза табатындардың саны көбейіп кетті. Шомылу маусымы басталмай жатып, тілсіз жаудан 100-ге жуық адам ажал құшқан. Оның 46-сы балалар. Құтқарушылар суға кетіп өмірімен ерте қоштасқан. Кішкентайлардың көбісі қараусыз қалған деп отыр. Тынығушыларға ұсынылып отырған қазіргі жағажайлар қауіпсіз бе? Қандай жерлерде шомылуға тыйым салынды? Әріптесім Айдана Мейрамбайқызы студияға келіп өзі тарқатуға дайын. Айдана, айтшы, Алматы қаласы мен Алматы облысында шомылу маусымына қандай жағдайлар жасалған, және осы қайғының алдын алу үшін бізде құтқару қызметі жеткілікті ме жалпы? Әйгерім, өзен су сағасынан жанына сая іздейтіндерді толғандыратын бұл маңызды сұрақ. Жалпы елімізде суға кетіп қаза табатындардың саны жыл өткен сайын көбеймесе сиремей тұр, сондықтан жауаптылар қауіпсіздік мәселесін бірінші орынға қойып отыр. Жарты жылдың ішінде еліміздің су қоймаларында 98 адам тілсіз жаудың құрбаны болған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп. Мәселен, былтырғы жарты жылда 15 бала суға кетіп өлсе, биылғы көрсеткіш 46-ға жетті. Құтқарушылардың сөзінше, адамдардың суға батуының басты себебі мас күйде шомылу, жүзе білмеу және балық аулау мен қайықпен жүзу кезінде қауіпсіздік ережелерін елемеу. Әсіресе өз күшіне сеніп алысқа амалтығандар қайғылы жағдайға жиі тап болатын көрінеді. Сондай-ақ қараусыз қалған балалардың суға батып өлу дерегі де көп тіркеледі. Статистика бойынша жеткіншектер Түркістан, Алматы, Атырау және Шығыс Қазақстан облыстарында ең көп суға кетеді екен. Мұндай қайғылы оқиғаларды болдырмау үшін биыл жағажайларда қауіпсіздік жұмыстарына көп көңіл бөлінген. Бізде қаулыға сәйкес Алматы қаласында қазіргі таңда 4 жер. Ол үлкен Алматы каналы дейді, бак. Сол үлкен Алматы қаласына Пархаш, Гүлдер, Роша Бома жаңағы шомылу алаңы және Сайран өзені. Сайран өзені екі жағы, Алмалы ауданы, Әуезов ауданы. Осы 4 жерде 4-нені біз рұқсат еттік. Қалған жердің бәрінде тыйым салынады шомылуға. Су тілсіз жау, сақтық шараларын сақтамаса қапыда қайға келуі ғажап емес. Алматыда шомылуға рұқсат етілген аумақтардың барлығында қауіпсіздік күшейтіліп, құтқарушылар күндіз-түні тынығушыларды бақылап тұр. Мәселен, алматылықтардың демалуға ең көп келетін жері Сайран көлі. Мұнда 5 құтқарушы көлді екі жағынан күзетуде. Олар суда жүзу ережелерін қатаң сақтауды ескертеді. Ережелері су аймағында жүзіп жүретін жаңағы катамаран сондай көліктерде тұруға болмайды. Мас күйінде жүзуге болмайды. Жаңағы айтып өткен нелерде секіруге болмайды. Рұқсат етілген жағажайда белгілер тұр. Қызыл белгі, одан асып түсуге болмайтын. Қызыл белгіден асқанда ауызша болмаса осы қайықпен келіп ескертеміз. Алыс кетіп қалдыңыз, шамаңыз жетпей, батып кетуіңіз мүмкін, терең деп. В начале буквально этого месяца. Осы айдың басында біздің құтқарушыларымыз Сайран көлінде 7 жасар қызды құтқарып қалды. Ол өзінің 11 жастағы апкесімен келіп, жағажайда қараусыз ойнап жүрген екен. Бір уақытта жүрмей тұрған катерден суға секіріп, батып кете жаздады. Құтқарушылардың шалт қимылының арқасында бүлдіршін аман қалды. Құтқарушылар жыл бойы физикалық дайындықтан өтеді. Күші мығым, мықты малтиды. Бұдан бөлек алматылықтардың шомылуға жиі баратын жері Қапшағай су қоймасы. Бұл туристік орталық адам қазасы көп болатын жерлер тізіміне кіреді. Былтырғы шомылу маусымында ондағы жағажайларда 23 адам суға батып өлген, оның басым көпшілігі жабайы жағажайда шомылыпты. Сондықтан мамандар биыл Алматы облысында тынығушыларға тек 11 орынды қауіпсіз деп белгіледі. Олардың қатарында Қапшағай су қоймасының 7 аумағы кіреді. Былтыр енді біз мониторинг өткізгенде біздің Қапшағай жағажайымызға 500 мыңнан астам адам келді. Биылғы жылда қазір бүкіл біздің демалатын орындарымыз дайындығы 100%, қаламыздың жағажайын қалпына келтірдік. Биылғы жылда мен ойлаймын, осы біздің қаламызға келетін, біздің су қоймамызға келетін адамдардың саны аз болмайды. Біздің жоспар бойынша біз биылғы жылы 600-650 мың төңірегінде болады деп ойлаймыз. Биылғы жылы қаламыздың жағажайында 25 спасатель жұмыс істейді. Мамандар тек рұқсат етілген аймақтарда шомылу қажеттілігін айтып, қанша жерден дабыл қаққанмен тұрғындар қалтаға тиімді жағын ойлайды. Тынығушылар тиім салынса да тегін жерде тыныққанды жөн көретіндіктерін тілге тиек етуде. Бұл жер тегін болғандықтан келеміз. Гавайи нелерге бару үшін балаға 6 мыңнан деді, иә? Үлкендерге 7 мыңдан. Сондықтан бара алмадық. Сол үшін мына жерге келдік. Біз отбасымызбен келдік, балашамызбен демалуға.
Что керемет жерлер? Бассейн дорого, я предпочитаю отдыхать на Сайране. Вода очень чистая, и песок очень чистый, все замечательно. Но хочу сказать, что кабинок нету. Вот кабинки все разрушены, переодеться практически нет. Плюс большой, что Сайран бесплатная, бесплатный пляж. Конечно, это очень хорошо. Десе де, суға түсу қауіпсіздігі туралы ережені естен шығармаған абзал, мәселен, дене ыстығы көтерілген кезде мүлдем шомылуға болмайды, сондай-ақ тамаққа тойып алып, немесе ішімдік ішіп суға бірден сүңгіген адамның қан қысымы көтеріліп кетуі мүмкін. Сондықтан ақ халаттылар денсаулыққа мән беруге шақырып отыр. Ал суға батқан адамға жедел жәрдем жеткенше алғашқы көмек көрсету қажет. Ес-түссіз жатқан адамның әуелі тыныс алу жолдарын ашып, жүректі жанамалай уқалаған жөн. Созылмалы аурулары бар, судорожный синдром дейді, тырспасы бар аурулар, эпилепсиясы бар аурулар, бас миында аурулары бар, созылмалы өкпе және жүрек жетіспеушілігі бар науқастарға суға түсуге болмайды. Синоптиктердің айтуынша, шіліңгір шілдеде күн қатты сыйтын көрінеді. Тіпті кей өңірлерде ауа температурасы 40 градустық ыстыққа дейін көтеріледі. Демек, өзен көлдерге қарай тынығуға ағылатындар саны арта бастайды. Сондықтан мамандар отандастарымызға барынша сақ болып, қауіпсіздік ережелерін естен шығармаған жөн деп отыр. Шолу үшін рахмет әріптес. Тақырыпты тәптіштеп түсіндіріп беруге тырысқан менің әріптесім Айдана Мейрамбайқызы болатын.